Nima deysizlar? Demak, boshlaylik. Qolganlar kim kech qolsa qo'shiladi. Yana bir bor assalomu alaykum. Kimga o'sha video yo'qdi? O'sha plus-plus ko'p qo'yinglar, boshlang, borlar ketib bo'lmasin. Endi ular ketib bo'lsa, masalan, bu ularni kiyish. Biz hech kim uchun mas'uliyatdan bo'lmaymiz. Hammalar o'zida tanlov qildilar. Bu atigi bir soat webinar ketyapti. Poyetom bir soat o'zi uchun ayansa-da, qizg'ansa, kimga javobdi? Ularga. Video ko'rib turdingizmi? Kimga yo'qdi videosini? Haqiqatan, mana webinarimizga xush kelibsizlar. Hammalarga assalomu alaykum. Biz demak boshladik. Hozir bugun 6-iyul. 6-iyul. Xo'p. Так. Хоп. Ага. Демак, яхши ko'rinyaptimi, eshitilyaptimi? Хоп, yana bir bor. Xush kelibsizlar. Bizni webinarimizga ham sizga webinarimizni ko'rib turishingiz ham video zapisda ko'rishingizni uchun minnatdorman. Demak, foydali deb hisoblayman. Savollaringiz bo'lsa, marhamat, yozinglar. Xo'p, Ahmadali, rahmat, plus plus plus. Ayniqsa har safar qatnashganlarga ham ming bor rahmat. Mana har safar webinarim o'tkazyapman, уже 2 yildan beri o'tkazyapman. O'zim haqida aytmaganman. Поэтому mana tanisangiz, mashhurasimda Anvar aka men. Bu как раз 3 yil oldin Kachinskaya haqida televideniyadagi konferensiyada qatnashganmiz. Muz 5 TV-da bizni haqida ko'rsatganlar, Kachinskaya haqida ko'rsatganlar, kimdir mana shu videorolikni ham ko'rib turganlar. Qiziqsangiz, Nargis safar buni ham ko'rsataman-da. Yonida mana Izzatulo ham eng birinchi shogirdim, distributorim, investorim bo'ldi, da, mana shu yosh bola 18 yoshdan beri ancha ko'p Skyway uchun qilganlar, ham ancha ko'p odamlarni taklif qilganlar. Bir qadam qoldi hozir masterga yaqinlashyapti-da. Поэтому haqiqatan строй Skyway, спасай планету, Skyway'ni kuring, sayyoramizni, dunyomizni kutqaring, rivojlantiring. Bu haqiqatan hisoblayman. Savob ish ham bo'ladi, ham ancha ko'p oilaga, ancha ko'p ayniqsa yoshlarga zo'r imkoniyat, o'zini kelajagini, moliyaviy erkinligini mustahkamlash, rivojlantirish, yaqinlashtirish. Demak, men Nadejda Rahmanova 2002-yildan beri 2011 yilgacha ingliz tilini o'qituvchi edim. 2011-18-gacha katta o'sha sitevoy kompaniyada biznes edim, lider edim, katta pog'onasiga ko'targanman, biznes treneri ham edim o'sha sohamni o'zgartirib, и keyin atugrovka tlanish bo'yicha trener edim. 2014-yildan beri yana sohasini o'zgartirib, yana yangi ma'lumotini oldim. Demak, uchta ma'lumotlarim bor, psixologiyaga o'tdim, ham psixolog, coach, rastanovshikman, и mana mana shu Skype 2017 yildan beri investorman, liderman, kimini taniydi bildilar, da bir qadam o'sha masterga qoldi, chunki ko'pgina o'sha investorlarim tagida rivojlanyapti, mana birinchi pokoleniyamni kuchaytirib, mana lider, yana bitta liderni o'zgina qoldi bo'lsa, mana как раз masterga yaqinlashaman. Ham mana har xil tadbirlarda, Skyway'dagi tadbirlarda va mana shu webinarlarimda как olib boruvchiman, da Anvar aka bilan birgalikda. Demak, mana shu 2017 yildan beri ancha ko'p sarmoya tiklaganman, ancha ko'p odamlarga bu imkoniyat haqida aytganman, bo'linganman. Chunki fikrimda yaxshilikni bilsangiz, boshqalarga aytmasa bo'lmaydi deb. Siz aytib qo'ydingizmi? Endi ular qabul qiladimi keyin, yo'qmi keyin, bu ulardan bog'liq. Siz esa shu imkoniyat tarqatyapsiz. Masalan, har bitta kishi как radioprioyomnik desa, da, ham unga birorta to'lqinlar kelyapti, da, mana shu har xil yangiliklar, imkoniyatlar kelyaptilar, da. Yaxshimi, yomonmi gap emas, kelyaptilar. Endi odamni o'zi tanlovini qaysi biri qabul qilish, qaysi biri tarqatish. Ko'pchilik
көпчілік одамлар яңгеліклер келсе, даже танламастан яқшы мекен, салби мекен, бір дәнеге сразу таркатады. Яқшылігіні көпчілік таркатмайды. Йомонлігіні мана ұша избутланген нарса, масалан, агар яқшы яңгелігіні білсе, икта учта одамлар айтылады, бошкелерге бөлінады бұ яңгелік біла. Йомонлігіні бұлса, йомон яңгелік бұлса, салби немадыр яңгелік бұлса, олар есе унтуксты одамларға айтылады. Бұ хакикаттан көпчілікті шынака. Поэтому, масалан, айныкса телевизіне данча көп шынака хакада яңгеліклер. Ондан көра туйларге борганыңызда, сенудош егылышы борганыңызда, анча көп учрашуға борганыңызда, яқшы нәрсе хақыда, яқшы яңгелік хақыда, бошкаларға айтып қойсаңыз, секен-секен-секен бүтін дүнио яқшылығы білан төлінеді. Мана находки шунака транспортымыз Узбекистанда пайда болғанын хохламайсызлар. Ким хохлайды мана Узбекистанда ем шунака юрсун, мана обхава тоза, чиройли манзара, хохлағанын жойларда дарахтларын осияпты, біз сіса хоттыр жам тейпеде юрып, как это, назарат қылыяпмыз, да, уша? Ташкенда мана борғанымызды яқында, худуге шукур, нихоят борып келдік, екі илді танафузда. Худуге шукур, слава богу. И ушарды надземный метро курулды. Уч илдан орты курулган иды, икта надземный веткалар, да, кылынганда, шунча ил давамыда орзу иды, 20 ил давамыда режилаштырылган иды, нихоят сармай топылды, нихоят карор кылынды, и улар курулыш башланды, уч илды курулгандар, да. Уч илда маршрут Ташкент метросына тепедеги надземный ветка курулганда, икта тарафта бита куйлюкка, бита сергелиге, біз юрып, мана типада, хакикаттан типада юрышыны анча мазалиге мана тан олдык, да? Паста мана курын япты уйлар, манзаралар, яңгы курылган шахарчалар, да, ушасын нарсасыны. И хак, лиге хакикаттан юрганды туду-туду. Көрікіншілі еді. Иш онаман, мана кем ұша Марина Горкеге, Беларусиге борғанлар, мана сініп көргенлар, мана Анвара Кемасынан Рахматылойке, олар айткенлар, Skyway юмшок юр япты, туду-туду йоқ, аққа бақы көмірләш йоқ, хатты мана апора орқалі өтілгенда юмшок өтіл япты, шуна ке чиройли, мана даже ташкардайым көрішем хавас қыласызлар, худды фантастика мультфильмларыны көргеніңізді, ұшасыны көріп тұрсаңыз, дойму хавас қылген, мана худки шуна ка бұляды кем, мана хакикаттан бұл япты. Хайотымызге мана кір япты, фантастик нәрселарны кір япты. Качондыр, масалан, самолет хақыда көпчілік ем ишонмагенлар пайду бүлгеніні. Райц акаукалары машу таклиф қылып, мана учіп кеткенді, хакикаттан бүляр екен деп. Секен-секен мана кір япсызлар уже ауады самолет мас аэробус ем мана. Пачти мингті кішілар ічіда сығады. Параходлар ем қыл яптылар. Шумчы дәржегече мана. Телефон ям качондыр уша, факат домашний телефон еді, алло-алло деп, да, хозыр секей-секей мана қайды бұл япты. Уша бірінші сотовый телефонлар есласаңыз, масалан, мен кичкена бала уша пайта едім, да, качон бірінші телефонлар пайды бұлгенді, Ташкенді юргенді есла япма. Уша еркек кіші вот такой катта коробка была, ла-ла-ла, алло-алло, алло, немадыр гаплашканда, біз хайрон болдык, нема кереги бор, уша уйда телефон бор, ку шартмын кейін кучада бұны гапырыш, оғыр нарса, катта нарса, нарханы білгенде 2000 долларына ортай, бар, да, деп, бір неча квартира болса бұларген, деп, хсобланғамыз, да, масала, леген хакикаттан кейін уша пайта, шу инновационный нарсаларына қадырланген, фойдаланген, уша учын пулыны қызғанмагенлар, оны бизнесіні тезірек риважланген, демек, оны молеве мұстықылыкке, яқынлашышке, а оны нам тезләштірілген машу юлыны. Шуни учен, хакикаттан, қатонсыз, ұз вақытыда кереклі малымутыны, кереклі имконятыны фойдалан япсыз, ұшлап тұрып, сізге итказы бердімі худу, сізге итіп келдімі, қаны хакикаттан бұ мінекемекен, нема қылсам бұларкен, ұшласаңыз 72 сауат қойдасы бор, да? 72 сауат ічі, да, демек, 3 сутки ічі, да, сіз, ұша сізге келген имконетіні, ғоясыны, фікіріні, яңгілігіні, сіз ұша тарафке бір кәдан хеджумаса, ұзыңыздан болғылек боссаңыз, 3 күн ічі, да, да, ұша 72 сауаттан чүзілмастан, ұшаге боссаңыз ұша қадамларыны, сізге ұша секен-секен юлар очыш
башланады. Юлар очылганда, бу сразу сезылады, что хакек это буюл сызыки мики, йох мики. Масалан, качон скайвейге, тор ил олдым кушылганмын, узымды шуна каниятым борады, акцияге сармайы кылай деп, айнан тимир юл, уша пайта как раз Ташкент, ми этот, немам, туннель. Туннель курылганлар, біз сразу фарзанларымыз болан билетін олып, как раз хайытке яқын күнларыны еді, ұша бизнес-класске ям ұша олды, эконом-класске ям ұша қайтышта, борышке ұша олдык, да, борыш қайтышыны, да, Ташкенге сафар қылайлық, айна яңгі поезда. Ұша пайта біз сразу оқылым болан қызықтык, да, Машу Темир юлыны акция олайлық, чейнема бұларды дейіп, хакикетті одамлар оны фойдаланады, демек бізге дөмі дивидендлар түшады, акция нарқыны ем күтірады дейіп, биржеге борганымызда, Ташкен биржеге, олар айткенлар, йо, Темир юлы транспортыны бұфакат давлат үчін, йоки чет инвесторлар үчін, йоки ким бірденге катта-катта сармайы қылынады. Качо, масалан, біз чет давлатларныңки акцияге қызыккамыз, яңгі чықыдыгон акциясыны, келаджекті зор компания ревожланады, да, масалан, инді стартап бошлан япты. Біз ямқылайлық дейп, бізге езілгенлар, ұшайтылгенлар, шартлар, да, сізні ойлігіні еліге $200,000 камеда бүліші керек, ва сізні кучмас мүлк, да, бақылашыны қылгенден кейін, 2,000,000 камеда бүліші керек. Качон бұны изботлайсыз, кейін сіз машу лоқаларда яңгі стартапта қатнашса бұлар екен дейіп. Біз ұғылым бұлан хайрон бұлдығы, енді бошкалар демек бойбачаларға ұнданам мүмкіниятыны бұр екен дейіп, бізге есе мүмкіниятыны ең мүмкін дейіп, нема қылай дейіп. Наманганге қайткенда ұшасыны, как раз ұша, нема қылай дейіп, шынақ акцияге тікілім оқчыма, нема қылай дейіп, мана Темир юлыге қызықтым, да, транспорт, хакикеттен зор ревожландырды ғонда, ем көниятыны. И менге ұша, ұзым бұшқа компанияда шоғылынганымда, ұшаны шоғыртым, келіп айтыпты, Надежда, сіз мана акция хакыда бұрыр наса чуна сіз мекейін, Скавей хакыда ештікамы сіз мекейін дейіп, давай отыр дедім, хамысын айтып көйінші, лекін сіз бұламаз, айнан оны бошлығы бұлан, кім бұны опкелтірді, кім машу бұлан, масулиятлы инсон бұрса, оны бұлан танышып, оны орқалы халқыламан, чүнкі сіз бар бұ, керекілі менге етерлі сауаларға жауапларыны бермайсыз, айнан ұша Анвар әке бұлан, мені таныштырын дегенмі. Анвар әке келіп, мен іса как раз ұша күнларыны, почти 2 миллион ұша борыды, еғіп тұрғамы ұша пүліні, яна хижумаса, яна $200 ортықча пайды бүлгенде, яна күшімча ұша акция олардым, да, расрочкасыны, қаттырық расрочкасыны аталап олай дейсім. И айнан ұша пайта как раз инглес тіліні оқытывчы еді, торойда инглес тіліні ұрғат япмын, ұрғат кәрмән, ұша қозыр, асосан бұтын еті бұрыны скайвейге, и психологияге тұрт япмын, ұша пәтай как раз ұрғат кәрмән, и ұша как раз мана тақталатып, ішеке келаджак шоғыртым әт япты, мана қозыр $200 беріп тұрай, нарге қафта қоғананы беріп тұрсам, майлымы дейм, езді дұр, құдеге шүкір дейм, слава богу, давай ұшасыны, и как раз ұшасыны ям скайвейге тікілады. И хакикаттан бұш зор мүмкіниятыны танышып, шуны тоқтамастан, тоқтамастан хамаларға айтып қойыш бошладым. Да, ұша пайта курсларымыдым, хаманырсысыны шоғыртларымға, оқушыларымға, медюзларымға, танышларымға тоқтамастан айтыш бошладым. Хакикатта Өзбекистанда шу құрылса, құрылыш бүлгенде, бошлагенде зор болардый. Да, мана 5% ахолы күшілса, сармайы тікіланса, ұша Өзбекистанда ем құрылыш бошланады. Хакикаттан чин қалбыдан қоқладым. Машу Скайвей орқалы барча көп мамлакатларға саяхат қылса болардый. Хам хафсыз, хам чиролі, хам тез саяхатыны қылса болар екен дейіп, хавас қылдым. И мана айтып қойдым. И уже бірінші үч күнда, уже узым тагида, тук кыста бірденеге инвесторлар пайду бұлдылар. Олар ян бошкаларге айтып күш бошладылар. Качо менге реферальны бонус келдилар. Уша Анвар әке табрикла япты, едедім берді, реферальны ян бор екен мүкі. Узымда сетевой бизнес борыды, менге етерлі еді, берді ян бор мүкі. Уша шунака мукафотларына да бор екен, чүнкі хакикеттен хозыр бұтын дүнио шунака реферальны сылкаге өт япты. Масалан, яқында психология бойынша китобыны олдым, ұша китобыны олар айт яптылар, ұша муалифіні сайты да айт япты. Агар сізге машу китоп йоқты, сіз ісі бұшкаларге бұны ем таклиф қылсаңыз, машу реферальны сылғы оларға жөнәті, олар китобыны соты болса, сізге ем ұша 10 фойзмы, қанчадыр фойзыны бера верамыз, сіз ұшаны еғіп тұрып, еғіп тұрып, бізні курсымызге езілішіге ем фойдалансаңыз, бұлар екен дейіп. К
Китоп дамыки, мана техника дамыки, хархыл махсотлар дамыки, секин, хозыр буны бульяпты, чунки рекламадан кура, одамлар бір-бірге шонады. Масала реклама сіз бір дакика курдыңгыз, да, вот, качон мен узым курсларым очылганымда, телевидениеге бордым, ушерді бір неча марта уша қатнашкамын, да, психолог сифатыда. Радиоге боргамын, леке уша пайта рекламасыны учун, туляш учун. 5 дакика радиода, 1 дакика радиода $5 төлешем керек еді. А телевидениеде тахминан $200 гече. Мана агар 1 дакика хар күні кете беркен, местный лоха махали телевидениеде көрсетіші үшін. 1 дакика ішінде адамдар не мәт шунады деп ойладым. Шунча көп пулыны төле, $500-$600 рекламаға ұзы, мысалы, күніге 1 марта қолыңыз. Көпчілік адамлар енді қызықса, бұнима екен деп, қандай кейін қошымша мәліметіні топадылы. Ондан көрі мені бір-біріге, танишларге отырып, йығылыштау мекен, көчада мекен, мені болар, фарзандылар қатнашкен түгіректа мекен, бозорда мекен, любой жойда, айныкса пробка деген жойларда, айныкса күтіп түріш вақтларыны жойларда, беймал ол мені хакикеттен скайвай бүлгенде, құрылгенде, шынақа нәрсалар бүлмасты деп, бошла гапыны бошлансаңыз, кімдір қызықады, кімдір ішіткен болса, масалан, ұжанны құру көрсетесіз, күліңізді телефонды видео тайор болсын, расымларыны тайор болсын. Чөнкі хақ әкетті шу транспорт мұқтой, потому что мана қарап тұрыңлар, дүниеде бір қанча муамалар транспорт бұлан боғылик, да? Мана бір қанча пробкалар күтіп тұрыш вақтларыны, юклар күтіп тұры яптылар, да? Мана ұша үшін бизнеслар тоқтатты бұл яптылар. Обхауы бұзылген, да? Мана тайфун бұлса, қор бұлса, мана ұзыңыз білесізлер, да? Перевал қор күчілі бұлса, перевал бекітеді. Плюс хавсы, уша хавсызлик нырео якылмайдылар, да, мана даже хозыр юлларын аталап, қылияклар стечкаге отмаслиге учун, орасы дамашу линиясыны қылыш, мана пешеходдан қылыш, анча көп нарсаларыны хакикаттан транспорт туфайли муама болияптылар. Уша учун транспорт муамаларге сабабы мас, ечимидыр бүліші керек. Мана хакикаттан Skyway бір қанча ечімларыны таклиф қылыяптылар. Хам юклар ташыды бұны үшін транспортыны, хам пассажирлар үшін. Узы аслыда, мана қаны, оша сізні біліміңізні текшер айти, аслыда Skyway-да қанча қыл моделлар ясатылгенлар, таклиф қылынгенлар, қанча уже сертификат ұтылгенлар, қабыл қылынгенлар, тақдымытларды қатнашкенлар, пассажирларыны, юкларыны уже сынап құрып ұтылгенлар. Машу соныларыны білесіз ме ке? Мана шунча көп вебинарлар өткіз япман, шунча көп яңгелікларыны чатымызда өз япмыз. Шахси кабинетіңізден бір қанча мәліметтарыны бор дейіп, өзі білесізлер ме ке? Қаны кім біледі? Олқышлаймыз кім хакикаттан туғры қозыр топса, чатыда өзіңчі, қанча моделларыны өзі қылынгенлар, ташкіл қылынгенлар, ұшалардан қанча ясатылгенлар, текшерілгенлар, сертификат ұтылгенлар. Қаны? Находки білмай апсызлар. Менімче білесізлар, просто хаяджалан япсызлар. Йоки кеч року озым кел яптым екен білмаймы. Холас, джамы 16 хыл модель ясатылгенлар, ташкіл кылынгенлар. 16 хыл. Хар хыл мақсадларге, енгіл, тоғлар гече борышыны дан бошлап, да, мана 200-та пассажирлар үшін біргелікті мана 7-та, 8-та, 40-та ли юнибусларыны боғланып, ұша күнче мана 16 хыл моделлер қылынгенлар. Ұшалардан ічі да, уже 11-та, 11-та, маш, атыге 6 ил ічі да, 11-тасы уже мана, а вот, туғры мана 16-та да, 12 хыл, да, 12-інчі мана хозыр как раз синовыны ұтыл япты, ұшасыны ұтылса 12-та бөледі. Аслы мана хозырча 11-та, молодец, Ахмадалин. Хоп, 11-тасыны бөлса мана қылынгенлар. Ұшай ічі да уже юкли грузовой транспорт 3 хыл ян бор. Мана high speed, тез юрыды бұныны ясатылды, мана сертификация ұтса 15-інчі этап тугайды.
Мана качон качонет япсес. Он бешенчи этап асосика, да? Машу тезюру дегон транспортаны, синованы утказыш, уны учун 25 километр ли юна лишаны курышы керак, да? Уны курылыш, машу хайспид юнибус моделины утказыш бошлаш, да? Синованы утказыш, сертификация олыш, керекли километраж уты болыш, хамы, хавсызлик нарсасыны тикшырып, хамы нарсасыны тугрылаш, хамысыны кылыш, машу тахминан бір ил, бір ярым ил кетаркен, и все, и бемало, 15-й этап тугайды. Ушандан бері бошлап, сізге анчайым көнетлер очылады. Махали лойхаларны корылыш башланады. Ушалардан дивидендлар олыш башланасызлар. Все, маза хайот хакикаты ишонаман башланады. Хеджумаса молеви тарафтан. Хозыр иса шуым көнетіні бошкаларге булин сангыз. Машу шунака зор аджойып им көнеят. Вот такой муамалар пайду бульмаслиги учун. Машу муамаларны ечимы учун. Мана мархамат, кайвай борку. Юникар, юнибайк, юнивин, хайспид юнибус, юнитрак, юнибус катталар учун, мана юникар катталар учун, яна юнибус уше кичкина одамлар учун, кичкина одам мигдорын учун. Плюс мана билесизлар, да? Айна немане машу бизнес скайвеймиз бошкалардан, юллардан фарқланады. Масалан, Кореяда типа дайырдыгон пояс бор, мана рельс бор, да, немандыр этот бор. Магнитный нарсесыны, юрадыгонаны бор. Потому что бізді асосиян нарсаманы тор нарсесыны, оны таркабыны бош кача. Ва гилдирагыны таркабыны бош кача. Ушасыны и плюс узыны модельларыны аэродинамический хусусиятларге туфали. Холас машухамы нарсесыны аджойып инновационный транспортымыз кылын япты. Да? Плюс мана билесызлар, да? машу головка рельсы хысобланады, да? Машу корпусыны, машу узыны торыны, Маша ерда хархыл наполнительный бор, да, он сурылмаслиги учун. И мана сізге хамысыны мана торларны, как это, фиксация ушлап турышына учун кыл япты, тимирлар, это, диворларына кучайтыр япты, да, уша, ва шовкын по бульмаслиги учун. Масалан, шо поезда юрганда тутук-тутук, анча шовкын кет япты, овоз яшы кема япты. Хоп, хамаларда шуна камыкин, овозым бормыкин, каны плюс-плюс куп куинлар, плюс-плюс куп куинлар, агар яшы овоз бульса плюс куп куинлар, агар овоз яшы келма япты, минус куп куинлар, тикширайчим. Хоп, балки узынгызныки микрофонаны сал этот катталыштырсангыз, махигуль, и уша овоз яшы болады. Хоп, плюс мана билесызлар, да, машу... Кучли, да, ваша тяжелый, да, как огурды сабуляды, ярым кучли, ярым-то эластик, и эластик ушасыны. Машу уч хыл, транспорт, юрышы учу, машу торларыны хылыны бор, ушайны ям тасыр кылады, кайрды курынаны, немадыр кылынады, яшы ишты япты мы, каны плюс-плюс көп кыйынлар. Махигуль, бу интернет балан ям боглик булиши мумкин. Мана ям перезагрузка кылсаңыз, да яши булярды, тугры. Хоп. Да, мана перезагрузка кылсаңыз, балки яшырок булады. Инде яшырок иштил яптымы, курын яптымы. Балки интернетыңыз кучлимас. Балки телефонда коп данныйларыны бор. Хотыраткан булса телефонда, бу ям тасыр кылады курсатышыга, да? Давай кылямамын ким? Иштил яптымын, курын яптымын. Немагедир бакырышым мачбур бул япма, ёки иштмай япсызмы, ёки бирор нерсе саворун саволуну бирмокчусуз, бирмай япсызлар, жымы турупсызлар. Надежда котып колдон высовоз хам ёк. Хоп. Интернетим яхшы, хамысы яхшы. Яши курын япты мы, яши иштыл япты мы. Бошкалар ям плюс-плюс көп куйынлар.
Яхши иштилген булса. Хо. Всё яхши. Хоп, демак, давам кылыятмыз. Аталык маршрут транспортыны солиштырышыны жадвалыны сізге көп койдым, да? На итебур берсаңыз, мана Skyway, бошка транспортлар былан солиштырылады. Трамвай, мотор, этот машиналар былан, да? Самолет былан, метро былан. Мана Могилев дегенін иң тез жүрдігінін транспорт. Темир юлы транспорты былан. Пароход былан. Этот... Канатная дорога была, қылынгенлер, да, монорельс была. Хаммалар была солиштырып, мана сізге маршрут жадвалыны курсат япты. Масалан, капитальные затраты дегенені курылышы үчін, инг көп курылышыге, мана Маглевге, монорельске ям кетаркен. Масалан, и юл, этот, нема, машиналар үчін, юларыны курылышы үчін. Skyway ісі инг минимальный затраталар курсаныз. Фойдаланыш харажатларыны, демак, фойдаланыш пайтыда. Яна, Skyway-ді ең минимальны харажатлар екен. Энергия фойдаланышын, куватыны фойдаланышын. Яна, курсаңыз, Skyway-ді ең кам, да, ошы нарсасыны. Яна, пропускная способность. Канча көп адамларыны суткада олі борадылар, да, масалан. Поездлардан көрі, машиналардан көрі, конечно, мана, самолетлардан ям көрі. Анча мана катта айнан Skyway-де болады. Да, заңғырыны, ты бор берсаңыз, заңғырыны бұл Skyway-ны кейтіп, хусусиятларыны. Обхауге, табиатке, как это, экология, да, экология үчін, атрофдеги мұхтыны үчін, захарланыш, ең кичкіна яна ұша Skyway-ді, қоғанларды мана көріп түрі, айын көп машиналардан, поездлардан, мана бұлі яптылар Skyway-ді, ең минимальны, да, уже транспортлардан хавсызлигины, машиналардан, поездлардан, айныкса юқору бульса, да, масалан, бошкалардан кура транспортаны, да, бізны иса Skyway-мызда вообще минимально, узасыда хавсызлик риоя кылышы үчін анча көп талабларге жауап берілгенлер, анча көп сертификатлар бұ тараптан олынгенлер. Мана итебор берсаңыз, хакикаттан экологик, тез, хавсыз, шунча нарсаларны, имконетларны берілгенлер, да? Яна бита нарсасыны, айнан пуль масаласыны, да? Тежамкорлик ва тезлик. Мана Skyway-ді асосий хусусиятлар агар хысабланса, тежамкорлик ва тезлик. Мана солиштыргенаны, што инг секин пароход юрыпты. Инг тез самолет юрыпты. Skyway иса дерли самолет болан типпа тенг юрыпты тезлигіні. Нархыны иса карасангызда инг кыммат бахоли самолетныки, инг арзон пароходныки бульса, Skyway уннанам арзон. Самолет болан демак типпа тез юрыпты, нархы иса анчадан арзон. Копкені бизнесменлар, туристлар, пассажирлар касибры танлайдылы. Хам хавсыз, хам тежамкор, хам еще тез. Яна машусыны схемасыны курып турсаңыз. Мэнге бакырышым керек. Кемдір уша ишитмай аптыш келі, кемдір... Чё-то бүгін оғыр кет япты. Менімче Ахмад Алида, йоки вот этот ГФХ-чик ким бу, білмайман. Көп саволары бор, йоки көп шубхалары бор, ишон маслигіні бор. Қаны-қаны, шунақамы кейін, қаны, нема хозыр айтып қояды деп. Ондан көрі отчик гаприн, отчик йозинлар, нема бұйча шубхаланыш бор, қайсы бірі нарсасыны ишон маяпсыз, ұша бұйча саволарға жау берай, қот түрджам еңгіл юлыдан давомысыны юралік, масалан, да? Байтон просто шубхаланыш, ишон майман деп, бұлмайды деп, қачоң бұларкен деп ұтырып, фойдасыны нема. Очек ұтырышы керек. Вот так маз, да, мысалан, сізге яқшылығыны кіргізіші үчін. Холас, біз есі давым қылыяпмыз, сауалары бұрса мархамат езінілер, жауаблары бераман, чүнкі тор елден бірі машу анча көп сауаларға бергенмін, анча көп мамлакатларға инглес тілі да, узбек тілі да, рус тілі да, бұның хақыда еткізі бергенмін. Менде хамысы яшы. Хурсан ман, Ахмадали. Демак, машу, йоки Анварбек, да? Йоки ГФХ-джек еген. Хоп. Хоп.
Біз давам қылайапмыз. Ана сөйлештірсаңыз, да, қазірдегі заманауи транспортлар білан сөйлештірсаңыз, мана скайвей, мана рельс, магнитный юларыны да, мана гиперлуп ямышы дегеніні, машин арсалардан бірі, карасаңыз, да, хамалар экологичны болса, лекен хавсызлігіні ең юқоры скайвей, да, хар хыл жойларда құрылгенін айнан скайвей, бошкалар тиккіз, факат тиккіз жойда құрылады. Демак тоғларда құрылса бумайды, юл, неме дарьодаги құрылса бумайды. И мана тезлігіні, хакиката, мана 600-500 километр ревожлантырды гоныны, мана скайвей ямбор, гиперлуп 1200 ревожлантырса хан, леки ең асасын нәрсе карап тұрсаңыз, нархыны. Нархыны. Мана карап тұрыңлар, 1 километр юлыны құрылышы үчін, Скайвейге құрылыш үші 3 миллион, 8 миллион кетше керек бөледі. Гиперлуп, магнитный левит юларын ісі 100 миллиондан орты. Анча экономичны, тұғыры мүкі? Онан күрамашу экономичны юлыны фойдаланы, мана халегені Чорсудан Сардоба кетше мана 1-2 километр юл мүкі, да, ұшы харитасыны вебинарге көп қойады, ұнытым, да. Машу 2 километр құрылғанды. Атеги 6 миллион кетса, мана хозыр көлікті я Ташкендеги құрылыш үчін бір неча миллион доллар ям кеткенлер бұны құрылышы кет. Тахминан 1 миллиард доллар адашмасам. Пул кеткенлер шынака надземный метро, екті соқаларыны, бір неча остановкаларыны құрылышы үчін. Яны көп километрлар емес. Масалам, ба 3 ил, 4 ил құрылғанлар. Бізді есі мана хам тезрок, хам тежавкор харажатлары білан, хаманы хавсыз, ұндан көрі мана тезрок, хама йогда скайвай құрылсын. Хо, мана Анатолий Юницкий ғоясыны, 40 ил давамада шыны ғоя білан юргенда, не қойат мана вақт келді, насып болды, технология шынша дәрежеге чаревожланды, бұтын дүйе шу, инновацияға тайоргарлық курсатып, мана хакекатта 2014 елден бірі мана пайды болды, амалға ұшырыш бошланды. Шунча көп оны фікірларыны, ғояларыны нихоят амалға ұшырыш бошланды. Мана шунча ел давамыда саксон учтадан ортық патентларыны бұтын дүниеда скайвей олынгенлер чон. 18-та халкаро тақдымытларды қатнашкенлер. Худо халаса мана экспода, Дубайда, яна 19-чі бұлядыва, Халигена Наргиелда, Иннатранс, яна уже 20-чі бөледі. Карантин бөлмегенде уже давно яна бошка тағдымытларда қатнашарды. Кузыңыз білесізлі, шына кақарта тантаныларыны бұтын дүниеда қысқартырылгенлар, пәйтім біз ең күтіп тұрышке мәжбур едік, мәне не қойат, рүйхатке күртілгенлар, ой, юллар, очылгенлар. Худо халаса бұ елда мәне Беларусия гәмекен, Шаржа гәмекен, экофестивальге борайлік. Ұшасыны көріп тұрайлық, өзіміз бұлан шақсан мініп тұрайлық. Ұша зор боларды. Үмит қыл япын. Мана білсаңыз ем, ұшасыны Скайвейге бір қанча делегациялар бұтын дүниеде келгенлар, хам мана машғур адамлар ем қатнашкенлар. Масалан, Стивен Сигал, агар Голливуд фильмларыны көрсаңыз, ұша Стивен Сигал ем қатнашкенлар. Уша барып тұрғанлар. Мана жамы уша Белорусияда скайвей құрылдыған жойге 32-та халкаро делегациялар келгенлар. 32-та. Мамла қархыл мамлекатлардан мана қарасаңыз бұтын дүниедан келгенлар. Бұтын дүниеда келгенлар. Шына қадар жеге чәрі важланғанлар. Харян бұры шонмағанлар. Шонмаса юрі бірсін. Масалан, агар білсаңыз, ұзыңыз ачаларыңызге қарап тұрыңлар, қачын сізді сотовый телефон пайда бөлгенлар, айнықсы ман еркекларге ғап, да, бизнесменлерге ғап. Көпчілік ачаларге тәкліп қылсаңыз, яғни, неме қылама, неме кереге бор, бұ нема, чумайма, білмайма, шына қағап еді. Секен, қачын олар қадырланғанлар, хақықатта зор нәрсе екен, Россияға бұрсайым, Кореяға бұрсайым, невараллар білан, оғыларым білан, мана құттыржан видеосвез білан ғаплашса, бұлар екен көр. Оды телефондан көрі, халкаро, күнгірогдан көрі, мана телеграмдан видеосвез бұрса, анча орзон екен көр. Атаге кнопкасыны болса, зор екен көр, енді қадырладылар. А бошыда 10 ел олдың, анча қаршылық құрсаткенлар, шына қақымат, нұрсасыны нема кереге бол, оны фойдасыны нема, нема үшін, чүнкі түшінмәгенлар.
Мана көпчүлүкөн худдашнака, скайвай хакада, сармаю хакада, долгосрочные инвестиции дегенаны. Фойдасыны кичрок, лики анча ил давамында курсатылады. Көпчүлүк бүгүнү ишонмайдылар. Хозыр пуль канча? Мана хозыр тиклансам канча олама? Көпчүлүк бүгүнү сетево маркетинг булан этот адаш яптылар да. Масалан, хозыр канча көп адамлар таклиф кылама, менге канча көп пуль келеркен? Берди гап бунда эмас. Бу сизге пирамида эмас, бу сизге Хархал интернет деги окшой дегон, вада бери дегон, коп пуль топасыз деп нарсамаз. Бу жидди лоеха, жидди халкаро лоеха. Бутун дүнйөдө узунун ашуу лоехасыны курулушу үчүн мана хозурча буну биткезиш керек. Биткезиш үчүн 15 этаптар түгөтүш керек. 15 этаптар түгөтүш үчүн сармоё топуш керек. Билесизлер, тахминен санагандар, биринчи этаптан 15-чи этапкача 240 миллиондан артык минимальный хисаблангандар. Мана хозур шунча жыл давамында шунча сармоё топул, как это, пулюны топылмаган болсо хам, токтомастан ишини болуяпты. И мана уже 14-чи этапка, 2-чи боскучка ям утты. 14-чи этап бүткөзүшүгө 50 миллион доллар тахминен керек, 15-чи этап бүткөзүш үчүн ям тахминен 50 миллион доллар керек. Мана демек уже шунака 100 миллион доллар топылса, плюс мана скайвейдеги тез жүрүдөгөнүн транспортуну бүткөзүшүгө синовунун хамысын өткөзүлсө, все. 15-чи этап тугайды, бутун дүнйөдө буну коттурча мана тайёр лоохасыны курсатса булярекен. Мана хамма моделлер сертификатланган, хаммасы текшерилген, хамма хавсизлик риоя кылынганлар, хаммасыны бемалол кылынганлар. Мана энди башлана берейин деп десе болот. Инвесторлор томунан жамы 87 миллиондан кыртылган. Вот, 87 миллиондан артык кыртылганлар. Жамы. А узы асылды анча көп керек еді. Поэтому хакиката мана билеман Анатолий Юницкий узы шақсан бір нече миллион доллар тиклагандар. Білесізлер да, Кимека фестивальге боргенлер, ушарды 5-тақ алқылар, этот, нема, памятник да, хайкалар турыпты, йодгорликлар турыпты, ким миллиондан ортык тиклагандар, да? Вот, Дубай маблағыны бор, да, Дубай маблағыны бор, 350 миллион доллар, я мана уша кеткенлер, хакиката. Шунча көп имкониятлар тиклагандар. Эсласаңыз, качан мен сізге курсаткенмін, атыгі икта аппарат үчін мана бір нече аппаратлары бор. Мана акумы деген японский аппаратларны, джихозларны соты болыш, урнатыш, ишлатыш үчін мана узы джихозлары икта аппарат миллион доллар турады. 500 миллион доллар биттасы бұлса. Одды аппаратларыны, кемдір шынака пуль даже күліда ұшламагандар, миллион доллар күліда ұшламагандар. 500 миллион күліда ұшламаген. А бұ бітті аппарат үчін шынака нарх түләгенлер. 500 миллион, 500 миллион доллар. Икті аппарат мана уже миллион доллар. А шынака көп, анча көп аппаратлар керек. Шынака заманови транспорт ясатыш үчін. Дерли ракетаге оқшайдыгон транспортыны, ракетаге оқшап уша күчли транспортыны, албатты унге ям ярушаге ярашар джихозлар ям керек. Мана сізге шынака имкониятыны хакикаты. 2014 жылдан бері хозыр біз 14-чі этапта уже 2-чі боскучка өттік. Мана атыгі бита этап болыпты. Шынака зор ажойып имкониятларыны фойдалансаңыз, хайратланасыз келаджакта. Ишонаман. Хам дүнйөгө анча савап иш кыласызлар. Мана хозыр сізге бита видеону курсатмокчыман. Ассаламу алейкум, хурматли инвесторлар, сізге ям ассаламу алейкум, рахматтолоке, ахамаларге ям ассаламу алейкум. Так, мана сізге видеосыны курсатмокчыма. Так, мана. О. Thank you.
Кемге видео, йохты, мана визуализация, да, дегенене? Качандыр исласаңыз, мана Анваракя, мана Рахматолокя, шулуохаге кушылгенда, айнан шунака оқшап, ян визуализациям йоғыды. Коғыз, да, күл бұлан чызылген расымларда, лоухалар, вот такой кылса бөлярк, вот такой транспорт кылса бөляркен, уша расымларына кылген, секен-секен компьютерлаштырып, қамысына кылып, мана уже амалге ошырды гонаны болды. Мана өзіңіз білесіздер, да? Масалан, қанака имконетларыны бор, ұша, агар сіз кәвеге сармайы қылсаңыз, қанака ұшалардан сізге фойдасыны келеркен, да? Нема қылса бұларкен, кейін долялар бұлан, ұша бұлан нема қылса бұларкен. Біріншісіні дивидендларыны оласыздар. Олышыңыз, агар машуға кекеттен, машу лоқысыны муваффақиятли өтіп болса, ва біздің компаниямыз, кәвей компаниясыны, Юниски Стрим Технологис уша сан инкорпорейтед. Фойды сыны топыш, бошланыш, бошланса. А, да, уша хамы сыны уша дивидендлар ге 20 фойс уша фойды сыдан хамы сыны дивидендлар ге утказылады. Мархамат, бу битает дарамат турыны. Йоке мысыны шеу редемшин дегеніні доли. Агар масалан уша шуна каям, как элон кылышы мүмкін. Масалан, октябрьда 2018 елда уша шуна кайлон кылынгенлар 5000 инвесторлар ге уша узыны доляларны унтадан баравар кыматрок сотушке имконият берилгенлар. Кимдир буну фойдаланды. Балки буну ел качандыр кылынады, лекин бу сапар эки фестивальда Анатолий Ниский айткандар уны козыр фойдасы неме буну кылышыге. Ондан көрө машу карантин давамыда эти кыйынчылык болган иди. Ондан көрө шу хамысынын имкониятыны борлигинин конятыны фойдаланышы үчүн ишлаталык кылайлык вакыт келгенде буну ям хал кылабыз уша да. Яна уша ирсияткен колдырышыңыз мүмкін да, узыңыз фарзанларга
неврологи, а машу ирсиятке, как это наследственность, где утказышингиз мүмкін, да, узингиз олган акцияларингизни. И уша келечекте, агар компания уша биржаге чыкшыга, IPO-ге чыкшыга карор кылса, чыкса, билесизлер, номинальный нархыны 1 доллар болса, хозырдаги нархыны анчада арзон шу нарктан, демек уша анча кыматрок сотса буларкен, буны ям кушымча дарамат сизге буляды. Плюс, конечно же, таклиф кылган инсолардан, мана компаниядан сизге ям реферальный бонусларны бириши мүмкін буляды. Поэтому ким хохласа, шу ерда узыны карьерасыны ям ревожлантырса булярыкен, ревожлантырыш мана партнердан бошлап, партнер, консультант, лидер, кейін уша мастер, эксперт, топ-эксперт, скай-эксперт, білесізлер, да, машу, масалан, экспертке, топ-эксертке. Олар $1000 ортык ушасына ойлик бонуслардан ташкары бир япты да. Поэтому мархама, шыны хохласангыз, кызыксангыз, мунданан купрок одамларыны таклиф кыли, олар сармайы кылы узы учун килажагана, учун имкуниятыны фойдалана душлап турады, ва дуньёге ёрдан береди шу транспорт курушу оркали, ва узынгызге яши буляды, да, компания сізге бонусларны ям берады. Уша бонусларны хохласангыз, обналичка кыласызлар, карточка я уша чыкарып, хохласангыз уша, яна уша акцияларны алса буларкен, бу хамысы сізге берілген имконият. Мана хакикаттан, мана Skyway-деги философиясынын транспорт муамо мас, муамо ечимы дыр булышы керек. Иман айты бор берсаңыз, машурасында линейный шахарларына ем расымыны турыпты. Чонки хакикаттан секен-секен одамлар дүниедеги ахолы купа япты. Ушасыны кайрдырге жойлаштырыш керек, оларге яшайдыгон жойларыны ясаттыш керек. А көпчілік мамлакатларда уже ер етма япты, ер тагида чукурок уша биноларыны аталап курул япты, пастаян тепедаян бульсун, да? Лекин көпчілік масалан ким ердеги паска каватларда уша ишла япты катнаш япты, олар зирикмаслиги учун, сқылып колмаслиги учун, оларда деразада оркада, как будто табиат юлыны чизылганлар, да? Табиат манзараларыны чизылганлар, что олар очик хавлада ишла яптылар. Лекин бу аслада бу алдаш, амо оларда бошка имкониятыны юк, чунки хакиката масла Японияда кичкена ороларда жолашкан бульса, яна карда курулады. Мархамат, мана линейны шахарчалар хакиката шугоясыны амалге ошырттырыш бошланса, анча оларге юлар очаварды, да? Вакт келады. Мана хакикаттан, мана сізге аталап, яна бірнече расымларына тайырлап койдым, тасавур кылышыңыз үчін, қандай көрінса боларкен, қанака чиролі бульса боларкен, хам обхавосыны, табиатыны бұзылмастан, хайвонларге хавсызлик оп келтірмастан, да, чиролі манзарада юргеніні, да. Хоп. И мана сізге Марина Горка хакада курсатмокчы идым, видеос, нема, расымыны солиштырып, да. Мана 2016 йылда, тепадеги карасангыз, уша, как это схема, не мады, лады? Харита деса болады, да? Харита, килоджакта шуны дараджа гечер, его жлан сон дев. Узасылда курух ер иды, танковый полигон иды, хич нарса усмаган ман, айты бур бирсангыз. Вот такой курух ер, Skyway-ге бирулганлар бошыдан, да? Он арендаге, крыг елгам, элек елгам, арендаге, вот кан елда ям айткам. Мана 2020 елда, хакикаттан мана борлыгыны нарсасыны типада этот кушлар типалигидан олганлар мана уша видеоге расымге мана хакикаттан орзусыны хавас кылыдыгон манзарасыны мана хал кылынганлар мана курук ердан шунака чиролигини кылып ва шунча зор фойдаланып анча көп транспортаны тикшырып билесизлер, да, мана шунча көп муамаларны транспортлар ота купа япты, да, шунака пробкалар боп кет япты. Хавсызлигини унча диярли йок деса булады, да, хозыр мысла камералар оркали, милициялар оркали салыша, хавсызлике риоя кылышыга харакат кылыптыр, лекин барыбир анча уша ишлары турупты шуны сохасы буйча. Хамыша табиатыны захарланыпты, да, загрязнение окружающей среды, плюс коп энергиясыны фойдаланыпты. Буны хамысыны проблемаларны транспортыны оп келтирдегонын. Мындан көрө транспорт ечими булушу керек. Мана
Хакекатен Skyway транспортаны шу хозыр юзылген проблемы сеге жавобыдыр. Экологияны бұзылмайды. Хавсыз, да? Куватын энергиясыны пайдаланганыны, да, харажатларыны кам. Тежем кор. 15-тадан баравар автомобильден кура камрок энергиясыны пайдаланады, масалан, да? Плюс пробкалар бұмайды, чүнки типада юрупты. Манасызга, хамма саволарге, момаларге жавобыдыр мана, ечимыдыр. Мана? Хо, хар хыл моделлерін аталап машерді бұт расымны шынака топты. Компьютерлаштырылген, айонада хакы қи уже юрудығында реалнидан ол ингенлар машу хамасыны транспортыны. Зор мүкі? Шынака Узбекистанда құрылса зор бұларды мүкі? Мана уже шын чоқып. Берді расымда 10 та, ұзайсылыда 11 та уже. Хакекеттан реальны бор, да ұшы текшерілгенлер. Машу расымда курсаңыз 1, 2, 3, 4, 5. 5 хыл, да, 6. 6 хыл моделіні уже юргеніні. Хакекеттан қатнаш япты. Мана Худо қаласы экофестивальге бұйылды. Беларусияге августа мы сентябрда мекен бөледі. Борганыңызда, ічі да отырышыңыз. Я мүмкен, юрышыңыз мүмкен, видео расымларын олышыңыз мүмкен. Худо қаласа карантин тезрок. Тугатсон, машу юллар очылсон. Мана масалан Дубайдеги. Дубайдеги соса машу икхыл моделіні Юникар и Юнибайк. Мана да икхыл моделіні курсатылгенлар. Ба грузовой юклар ташагеніні транспортыны да Юниконт. Ушысыны мана кылынгенлар. Машерда выставкадеги курсатылгенлар. А машу уже хакикеттан Дубайдеги джойда. Текшіріш ұтылғанлар, сертификация ұтылғанлар, модельлер, да? Уже пассажирларны ташаген олі бұрыды ғонлар. Мана бұям ұша зор нәрсесіні деп құсыбламы. Мана пастагені сізге қозыр чүнтір біргенім, линейіні шахарчалар, мана шахарлар оралда ясатылған болса, да? Бірнече қаватлы ұша биноларыны, чиролі, как это, манзаралар бұланда, плюс... Бемалул мана скайвей былан боғлады гонлар. Поэтому албатты мана даже тайфун, майфун, качон бұлгенлар, хакикаттан ұша оролары да скайвей ұша пайдге чақырылген бұлса, менімче құткарыш тезрок бұларды, хеджумасам овқатыны, йордамыны, еткізі біріш тезрок бұларды, да? Ұша шонака харқыл бұқалар пайтыда. Хакикаттан бұзор үмкөнеятыны, лекен, бұны үчін имкөнеятларыны нема сармайсыны, конечно же, кира. Шыны үчін көпчілік бұлады мекен, бұлмаса, че бұлар мекен, басалан овқатке ешіге, өтірішіге 200-300 мін қызғанмайдылар, а айнан ұша пулыны хедюмаса минимал расовышқа олышыге қызғанады. Купрок олайчы, купрок топланайчы, бұғап емаз. Ұша борлігін имкөнеятына фойдаланыш кира. И уша хайратланасыз, мана бірінші қадамдан бошлап, секен-секен бір пас вақыт тұтады, уже расрочкасыны тұла бүлдіңіз, уже ұзыңыз номыңызге мана доляларыны олы бүлдіңіз. Плюс мана типадеге расында карасаңыз, дэнгі спортлардан бірнеча километр, 10 километр, 15 километр бұйыда ұзокрок бұлсаға, мана скайвей бемалу, еті борышы имконетіні бұл, юкларыны олып кетшіні, загрузка, погрузка, перезагрузка, қылса бұляр екен дей бұям, зор имконетіні, айынгісі бизнес үчін, мана маслан Амазон, Алиэкспресс, олар фойдалан епті бұны нәрсесіні, лекен оны анча вақт күтіп түріш керек, мана заказ қылғаныңызда бір-кі ой күтіп түрасыз деп айты ептілер. Машу бір-кі ой күтіп түрмаслығы үчін, бұ айна нема чүшіна көбіл епті, айнан пробка түфәлі. Ондан күра Skyway бұлан аққа-баққа жонаты, юкларыны олып, анча көп бизнеслар чүзілмастан, қиынланмастан. Плюс бұндан ташқары, мана сізге яна YouTube-дегі, каналдегі официальны сылкаларыны бір япман, мана Юницкий стрим технология хақыда, Skyway канал харқыл видеолар хақыда, и ұша мана Skyway Capital хақыда ямыша бір қанча малымыдлар, видеолар сізге көп көйдім, қоқласаңыз print screen ем қыли, елге ұша телефонның көрсаңыз screenshot қыли, и мана ұзыңыз сенап көрейін,
хакикаттан официальный видео көріп тұрын. Агар ортоқларыңыз ұбы деп, интернетті оқыдым, бұны қылдым деп, дейса, фактлары қаны дейін, ғейбат, мейбат, бүгін оқ, ондан көрі мана сізге машу видеоны көріп тұрын, машу каналге көріп тұрын, қамысыны саволарге жавобыларыны бор. Плюс алоқыды біз ұтылдығын вебинарларымыз ем, каналымыз бор. Ұша қарқыл вебинарлар, қарқыл тілларда ем, қылса, курса бұлар екен, да? Плюс мана хакиката атеге 50 доллардан сармая кіртіші, йоки ширик бөліп, шириклик дастурыда іштірок етіші мүмкін ку. Қар біттен сонге, хеч қандай чегара йозылмагенлар, хеч қандай шартлар көп қоймагенлар. Все, шул оқаге ішондыңыз ма? Кушули, машускавай лоохасы хақыда көбірок малымот олышы үчін сайтыға кірін, кабинетіңізге кірін, рухаттан өтін, машу рухаттаны текін, регистрация текін, ұшасыны харбетта кем уже регистрация қыленгенлар, шахси кабинетіда сылкаларыны борда, реферальны сылк, ұшасыны копировать қылып, ұрдоғларыңызге жонатып, кем қызыкен болса, вемалу регистрация қылып ұтып, ұшасыны малымотын олып, кем ана саволар пайда болса, ана саволар береді. Өзіңгі саволарге жауап берішіні білмасаңыз, мархамат мана вебинарларымызге оп келтірасыз, да? Плюс машу транспортымыз хакикаттан, келаджагдаге йолофчы ва юк ташыш технологиясы, шуни учун хавсыз, экологик тоза, да? Тежамкор, тез, хар томолама карасаңыз, шунча көп авзоликларге ие. Шунча көп нарсаларге жауап береді гон нарса. Шунча чиройли. Яна нема сізларге керек шубхаланмаслиги үчүн. Башка адамларга айтышыңыз үчүн. Адамларымыз, инвесторларымыз көпайышы үчүн. Ва тезрок Узбекистанда буны курулуш башланышы үчүн. Хама хужатлар тайор. Хама ишлер кылынгандыр. Факат май уша аҳолиси кызыкса, овоз йок, овоз бор. Демак, сізларда бір орта уша компьютерде яки телефонда тықылып қолыш бор, да? Туғырымы іштіл яптымы? Агар іштілса, плюс-плюс көп қойынлар. Хоп, демак, хакикаттан шунча көп имкониятлар сіз үчін ясатылғанлар. Фойдалани, бақтли були, шул оқасыны тезрок ривожлансун, имкониятыны бери, мана плюс-плюс хакикат, озыны бор. Бұ қачан шуна кабулі апта оз йоғлігіні, қачан одамда шубхаланыш, які қаршылік, які отта дыққатчылік сықылыш бор. Бұ ұша интернетта, телефонда бұзылыш бошланады. Пәйтім әйті бор берейінлер, агар сіз қылсаңыз, які жағылы чықарсаңыз, які шубхалансаңыз, які кемдір білан ғаплашкенда ұша кішідан норозы бұлсаңыз, бір денеге оз йоғылады, бір денеге интернет немадыр бұзылыш бошланады, дейті бор берейінлер. Байты ондан көрем, яқшы кафеті бұлан юрейінлер, яқшы үмид бұлан, ниет бұлан, қар күніге күрейінлер, құды сізге көпірок рискларыны, маблағларыны, имкониятларыны, зор фікірларыны, ғояларыны, яңгеліклеріні, яқшы яңгеліклеріні сізге жонатсон, имкониятларыны берсон. Вакку машу Skyway-дегі азаларыны көпай сонлар. Бүгіндегі қатнашылапчыларға үчін рахмат. Кем бізні записті күрі апты, сіз ем оқырге кетші күргеніңіз үчін ем рахмат. Саваларыңыз бұлса мархамат езінлер, савалары ек бұлса қайрлашымыз мүмкен. Байтон мархамат, хұш келіпсізлер, рахмат, хамаларға омад, бақ тіләймін.